Бул күнү темир жол вокзалында барлык адеттегидей белгиленген тартип боюнча жүрүп жаткан эт. Жолоочулар жүктөрүн тиеп поезд орунан козголууну көздөп отурган. Кенет жергиликтүү убакыт боюнча саат 15:45'te электровоз Алматы Караганды багытында катнайтын поезд вагонуна барып соктугушат. Апаттын басты себеби электровоз тежегишинин истен чыгуу деп хабарлайт көлүк прокуратурасы. Будан башка электровоздун Кытайда жасалгандыгы аныкталды. Осы соктугушуу барысында 8 жолаушы әр түрлі дене жарақаттары мен Алматы қалалық ауруханаларына жеткізілді. Ауруханаларда оларға медициналық көмек көрсетілгеннен кейін бір азамат бас миының жарақат алынған деген диагнозбен осы бөлімшеде қалдырылды. Туысының тойына Қарағандыға баруды жоспарлаған Ибаш есімді азаматша нәтижесінде оқыстан бас мый жарақатын алып, аурухана төсегіне бір айға таңылды. Айдың күннің аманында поездың соқтығысқанын өмірімде бірінші рет көрдім дейді. Ол жарақаты жанын жегідей жесе де еш жерге шағымданып, темір жол әкімшілігіне төлемақы төлеуін өтінбейтінін жеткізді. Бір уақытта көрсете алған естіп, біз іште отырған, іштеңе білген жоқпыз ғой. Қасымыздағылардың сыртта жүргендер айтты. Оған не жаңағы тепловоз келіп соқты деді ма, не сондай соқты деді. Өзінен тіркеп алып кететіні. Мен уже басымды ұрып алғанымды білмей жерде отырғанмын. Басымнан қан кетіп жатқан, бәрі басымнан қан кетіп жатыр, қозғалма деді. Алып келгенде жағдайы орташа. Жарақатты диагнозы жабық мый жарақаты, мый шайқалуы, басында жарасы бар. Қабылдаған кезде басының жарасын обработкасын жасады, жарасы тігілді, басының кеуден сүйектерін рентгенге түсірілген. Көлік прокуратурасы темір жол көлігін пайдаланудың немесе қозғалыс қауіпсіздігі ережелерін бұзу фактісімен қылмыстық іс қозғады. Арнаулы мамандар тежегіштің не себепті істен шыққандығын анықтауда. Естеріңізге сала кетейік, 28 шілдеде екінші темір жол бекетінде тоқтап тұрған Алматы-Новосібір жүрдек пойызына Алматы-Петропавл бағытындағы көлік келіп соқтығысқан еді. Әлі күнге дейін тергеу жұмыстары жалғасуда. Айжан Шамшидин, Арсен Сандыбаев, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.